قدر الله وكشتين من خوم من المزمن من شكرا شنرد كل لغة وخورة من يوزم صوفي دي سيكين عالتي شغل أما تزون جيني أكو مادر غير تنشتن مادر غير فوقتين بيزنش كورس تنين تبن بزن كورس بيزنش كورس تنين زي وخور من كلينيكا وكوربس كده وصو طور عالان غا تخال ترغان ونجد شي توصان سرسين بغن بغاتن ертең сіз оперативный хирургия сабаққа келдік. Марқұм Қадырсамаш Сейітов ағамыз сабақ береді. Сол кісі айтты, сабақ болмайды. Жігіттер, қыздар, бәрін алаңға жөніңдер. Кеше Қонай батамызды жұмыстан алып тастапты деді. Содан 30 жас өре түрге алаңға бардық. Бұл 8-ден 5-10 күн кеткен шама. Жасыратын жоқ, бәріміз де сол жерде бір жерде естідік. Содан біздің институттан кейін мына жоғары жақтан осы ауыл шаруашылығы институтының құрылыс техникумының ар жағынан политехтан жоғары жақтан қазгуден төменгі жақтан кәсіби жмпи физкультура институты мединститут студенттер жиналып сол бірінші күні ақ алаңда 15-20 мың адам жиналды лық толды бірінші күні бұл өзі үшін созылды естеріңізде сол енді кейін 97 жылда мынау біздің екі ауыл шаруашылық жоғары оқу орындары қосылып агроуниверситет болғаны сол біздің тәуекел институттан зоо инженерлік факультеттен жезқазғанның тумасы жәлел деген жігіт сонан соң біздің малдәрігер факультеттен қармақшының тумасы қызылордадан ерлан деген жігіт екінші курстан жаркенттің тумасы екінші курстан ерік және мен бесінші курстан төртеуміз түрлі мерзімдерге бас консалтығымыздан айырылып қазақ сср жоғары сотының қалалық соттарының үкімімен түрлі мерзімдерге осы советтер одағының біраз колонияларын көріп қайтудың дәмі түсті ол кезде естеріңізде болса 101 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылды оның ішінде екеуі мойынқұм өңірінің тумасы марқұм халық қаһарманы қайрат рысқұлбеков атырау жазасын алды және қызылорда облысының арал ауданының тумасы 1951 жылы туылған мырзағұлова әбдіғұл ағаларын атырау жазасын алды бірақ кейін халықаралық ұйымдардың араласуыменен екеуінің атырау жазасы 25 жылға бас бостандығынан айыруға өзгертілді де түрлі жағдайларда қайрат марқұм семейдің түрмесінде 1988 жылы 21 жасында 21-ші камерада 21-ші мамырда қайтыс болды кейін мен өзім қазақстан республикасы парламент сенатының жанындағы 1993 жылы құрылған жаппай саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау туралы заңға қосымша ұсыныстар мен өзгерістер енгізу жөніндегі комиссияда жұмыс істеудің сәті түсті біз қоғамдық ұйымдардың атынан сол кезде мен 90-ның төрағасымын және азат қозғалысының төрағасы қасен қожахмет мырза екеуміз сол сенат комиссиясының құрамында 4.5 жылдай 4 жыл 11 айдай жұмыс істеудің сәті түсті атағандардай сол парламент комиссиясының мүшесі болған біздер өздеріміз ешнәрсе анықтай алмадық өкінішке орай документтерде түгелдей дерлік жоғалтылған или әдейі қолдан істелген или ішінен жоғалтылған бірақ біз сол кездегі парламент сенаттың мәжілісінің депутаттары атағдардай мүйізі қарағайдай академиктер қазақтың иісі алаштың зиялы қауым өкілдері мынау және кейінгі қоғамдық ұйымдардың азаматтары қаншама азаматтар атсалысқан бетте көп нәрсе ашылмай қалды біздер өзіміздер жаңағы 90-да қылмыстық әкімшілік және тәртіптік жауапкершілікке тартылған жаңағы 2600-дей адам 1991 жылы тәуелсіздік жариялапай тұрып естеріңізде болса 1 желтоқсанда альтернативті түрде президент сайлауы өткен содан кейін 11 күннен кейін 12 желтоқсанда қазақстан республикасы сол кезде қазақ совет социалистік республикасы сол кезде жаңағы басшысы назарбаевтың жарлығы шығады сол жарлықта 1986 жылғы 17-18 желтоқсанда алматы қаласындағы оқиғаға қатысты қылмыстық
тәртіптік және әкімшілік жауапкершілікке тартылған азаматтарды толығымен дерлік ақтау туралы жарлыққа сәйкес біздер түгелдей дерлік ақталдық. Ол жаңағы ең кіші аз мерзімге сотталғанымыз жарты ай болды. Ең үлкені жаңағы екі ату жазасы болды. Оның кейін екі азаматымыз 15 жылға сотталды, екі азаматымыз 14 жылға сотталды, бір азаматымыз 11 жылға, 8 азаматымыз 7 жылға, 17 азаматымыз 5 жылдан, содан төмен барады. Ал енді бұл азаматтардың сол колонияларда жаңағы Советтер одағының колониясы наш елінде есебімізде болса, Коби, Печора, Уфта, Пинтади, Интадиде, мына шетінде Магадан, ұмытпасаңыздар, сол кездегі Алматы құрылыс сәулет академиясының институтының доценті марқұм әркен Уақов ағамыз соны Магаданнан қайтты. Бұл кісілердің алды 7.5 жыл, жаңа айттым, Қайрат марқұм қайтыс болып кетті. Мырзалы ағамыз 7.5 жылдың, сол 7.5 жылдың 1 жыл 9 айын осы Алматы қаласындағы Сиянин түрмесінің астындағы Сибирь мектабының камерасы дейді, 2-3 көлемі. Сол жерде 1 жыл 9 айын өтеуді, кейін бар, сол 25 жылдың 7.5 жылын отырып шықты осы. Қазір ортамызда Динаман, дәмді жүзі таусы бар, осы Алматы қаласында тұрады. Ол үстінде қазір осы кездесуде жүр осы 90-ның бірінен қаратай. Сол 101 адамның 23 қыз бала, қылмыстық жауапкершілікке тартылғандардың. Оның ішінде ең жасы Шығыс Қазақстан облысы Қатамқарағай ауданының тумасы Серкенова Анар. 18 жасында сол кезде естеріңізде болса Советтер одағында үш ақ заң техникумы болған. Соның біреуі біздің Қазақстанда Талдықорған қаласын деді. Сол Анар қызымыз 18 жасында кешке жақын көшеде прокламация листовка таратып білімші бөлім жерінде ұсталады да үш жыл бес жыл сотталып соның 1.5 жылы осы Жалғасшыдағы әйелдер колониясында отырып шығады. Соның ішінде ең бірінші болып осы 101 адам ішінде сотталған Жансая Сәбитова апамыз 1948 жылдың тумасы, сол кезде 38 жасында екен. Естеріңізде болса, ол кезде кешкі мектеп деген бар болатын. Осы Алматы қаласындағы нөмірі 26-шы кешкі мектепте физика пәнінен дәріс беретін апайымыз. Сол кісі мынау юриспруденцияның әлемде ешқандай жаңағы практикасында болмаған жағдай, ұсталған күннен кейін 3 күннің үстінде іші сотқа өтіп 5 жылға сотталып, осы жаңағы айтқан 23 қыз баламыздың бәрі осы Жалғасшының дәмін татып айтты. Ең азы жаңағы 6 айдан, ең үлкені көбі осы Жансая апамыз 3.5 жыл осы Жалғасшында болып шықты. Ал енді жаңа өзім айтып өттім, 1991 жылы президенттің жарлығына сәйкес толық ақталды, ақталмай қалған азаматымыз біреуі, оны да біліп жүріңіздер. Сол жаңағы 91 жылғы 12-90-дағы нөмірі 540-шы жарлық өзі екі ақ пункттен тұрады. Біріншісі жаңағы оқиғаның күндерін, датыларын айтып келіп, жаңағы әкімшілік тәртіптік қылмыстық жауапкершілікке тартылған азаматтар толығымен ақталсын дейді. Параграф 2 мемлекеттік өкілетті органдардың азаматтарына қызмет бабында жүрген кезінде жаңағы ауыр және жеңіл дене жарақатын салғандар ақталуға жатпасын деп. Біздің Жамбыл Тайжымаев бауырымыз осы Алматы қаласындағы энергетикалық техникумда, ол Жандосов пен қазіргі Береке Ойгөршенің биылысында. Сол кезде техникум дейді, энерготехникум, соның үшінші курсы студенті Қайрат марқұмменен жаңағы бір іспеден бұлар естеріңізде болса осы Қазақ телерадиосының операторы Андрей Савицкийді өлтірді деген ең үлкен кінә сол екеуінің мойнына, солардың мойнына, бесеуінің мойнына артылады. Сол Жамбыл бауырымыз ақталмай қалды. Ол азаматымызда қазір міне Жамбыл облысының Жамбыл ауданының пионер ауылының тумасы осы Алматы қаласында тұрады. Мен өзім жаңа айтып кеттім, осы Совет институтының 5-ші курсындамын. Жаңағы жанында болып, істі болып, жаңағы тар жерде сол 2-ші курстың ветфактың жігіттерімен, жаңағы зоофактың жігіті жәлелдермен өзіміз осы Алматының түрмесінде танысқан. Сол кезде естеріңізде болса науқан болды. Біздің Асанбай Асқаров көкіміз бастаған Шымкенттен, облыстан, жеті ауданның райком партия бірінші хатшылары, сосын жаңағы атқару комитетінің төрағасы председательдері, одан кейін естеріңізде болса сол кезде автомобиль жолдары министрі Қарабаев сотталды,
Оксун Тирмизама, Таврат Маханов Мырза, Махмуд кешіңіздер, Махмур Маханов Мырза. Сол кісілер бәріміз осы бір жерде жатып, маған үшінгі сәті түсті. Кейін аман-сау елінде босатып келген соңда бір-бірімізді көріп жолығып жүрдік. Кейін марқұм Заманбек Нұрқайдыров ағамыз 1997 жылы естеріңізде болса Алматы облысының әкімі болып келесі бір көзсіз қазақылық батырлық жасады. Мына облысқа азамат, құрметті азамат атағын беру жаңағы облыстық мәслихаттардың қала болсын, облыс болсын солардың положениесіне сәйкес қой. Бір күннің ішінде сол жаңағы положениеге өзгеріс енгізіп, Алматы облысының 13 азаматына құрметті азамат атағын алып берді. Бұндай жерлерде тек қана жақсыларды да ғана айтып жүрмеу керек, жамандарды да айту керек. Балалар білулеріңіз керек сіздер. Сол кезде қазаққа қарсы қызмет еткендер, қазаққа қарсы сөйлегендер, осы иісі алаш десе, қазақ десе тіпіркеніп қалатындар, қолындағы бар бір күндік билікті сол өзінің жаңағы андай-мындай жекеменшік басының пайдасына жаратқандар, оларды да білетін жүрулеріміз керек. Сол кезде біздің билік басында отырғандар марқұм кешегі Зағаш Қамалендиновтер, мына Мейірбаевтар қазақтарды зар еңіреткен, осындай қазақтың бір туар азаматтарын бір шындықпен айтап көгендеп ойына келгенін істеп сондай жасқа келгенде күлкі болып келеке деп бүкіл орыстың жеріне тентіретіп жүргендерін де білулеріңіз керек. Тарих бұл тек қана жақсыдан тұрмайды. Тарихтың өзінің ол сондықтан да тарих уақыт ол. Ол ұдайы бітпейтін күрес қай қоғам болмасын оның ішкі жаулар, сыртқы жаулар, объективті, субъективті салдарлар осы жаңағы совет үкіметі неге құлады, неге ыдырады сондай үлкен империя.